Не болды, не болды, не қылды? Қай жерде дейсіңдер? Есік бар, ей, жолдың бәрін ашыңдар, камера бәрі қосылып тұрсын. Не дейді? Тез камераның бәрі қосыңдар. Жолдың бәрі ашылсын. Ашылды, ашылды, ашылды. Сіздерде қару жоқ па? Қару жоқ болсын. Ашылды. Қару жоқ болсын. Қаяқтасыздар? Қайдасыздар, қайдасыздар? Не дейді? Тез жолдың бәрін ашыңдар. Әл-Фараби жабық, Әл-Фараби жабық. Полный Әл-Фараби жабыңдар. Встреча, барлығын жабыңдар. Бәсе жүрмесін. Не дейді? Ей, шеф, келе жатыр, шеф. Қайдасың, қайдасың? 115. Қаяқтасың? Қайдасың, қайдасың, қайдасың? Өзің қаяқтасың? Осындамын. Не дейсің? Осындамын. Қаяқтасың? Осындамын. Ей, сен ау тұра келсің ғой. Жақында келсің ау деймін. 2 жұма болды. Ей, сен кім үйінде істеп жатқанын білесің ба? Білем. Сен кімнің үйінде істеп жатқанын білесің ба? Миллионердің үйінде істеп жатыр. Ей, миллионер емес, дұрыстап айт, олигарх. Қойшы, бай ма? Олигарх, байың ерунда сөйлесе кекір жібереді. Сөйлесе кекір жібереді. Опасный жерде. 27 островы бар. Дайынмын. Дайын. Ей, сен де, не дейді? Келат, қақта. Ей, не дейді? 4 машина. 4 машина жолда тұрған емес. 4 машина сырт таста. Мусорға да лақтырып жібер тез. Болды, болды. Ей, келе жатыр, келе жатыр. Дайындалыңдар, болды. Келе жатыр. Is it that ice cold Michelle fight for that white gold? This one for them good girls, them good girls, straight masterpieces. Styling. Yeah. Ha ha ha. Ha ha. Good. Ha ha. Ha? Ha! Дорогой, родной, родной. Өзің қалайсың, жаным, родной? Грипп емес, вино ішіп жатырмын. Как, родной, өзің қалайсың? Гена ғой, Гена. Геннадий Головкин ғой. Да, Гена. Ей, жаным, сен қазақтың ұлтының мақтанышысың ғой, жаным. Ұра берсе, кездескен ұра берсе, дорогой. Родной мой. Да. Ей, Гена, сен туралы анекдот шықты ғой. Біздің Қазақстанда сен туралы анекдот шыққан. Сен мен Бруктың бойы болатын күні Брук үйінен шығып бара жатып қатынына айтты ғой. Жаным, бүгін дайындал, сен бүгін чемпионмен ұйықтайсың десе, Бруктың қатыны айтады дейді, да ты чё, үйге Гена келе ма депті ғой. Иә. Да, Гена. Міне яқты. Білмеймін, адам ба, хайуан ба, білмеймін. Дорогой, родной мой, Ген, счастливого пути. Да, ну ладно. Ақшадан уайым, Ген. Ақша мыналар ғой, ақшалар. Мыналар ақшалар. Давай, дорогой, родной. Гена ғой. А? Гена. iPhone 13. Именинной. Именной. Именинной. Именной. Именинной. Иә, сондай. Маған арналғанда iPhone 13. Пошел вон. Алыңдар, алыңдар. Не дейді? Кім? Кім, кім? Шофер келеді деген, шеф. Шофер. А, шофер. Новый шофер. Бүгін шоферімді ауыстырдым. Өзім шоферім миллионер болып кетті. Қазір кетейін бір бейшара келерсің. Ей! Міне. Вот ақша. Міне. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ночнушкамен шығып кетпесін бе сен? Да? Сен шоферсің ба? Иә, шоферға жұмысқа Е, міне аяғын қоятын бірдеңе тауып беріңдерші. Бауыржан. Да? Шоферлыққа жұмысқа келіп едім, жаңа шофер іздеп жүрмін дегеннен кейін. Сен қаяқта істедің бұның алдында? Алдында бір компанияның директорының шофері болғанмын. Компанияның директорының Иә. Айлығың қанша? 40 мың. Доллар? Жоқ. Енді? 40 мың ғой. Теңге? Теңге. Саған айлығыңды сразу бере салайын ба? Пошел вон, а? Мынаның бәрі маған ба? Бәрі теріп ал. Сен сонда, сен былай қылшы. Сен былай қыл. Надоело мында ақша бар ғой. Надоело болса маған бересіңші. Клейлеп аламын кейін. Сен былай қыл. Қазір біздің үйде жеңгеңе шуба әпер. Болды, әперемін. Есентайға бар. Есентайға бардағы айт. Жирафтың кірпігінен жасалған шуба бар ма деші? Ойбай, ол қандай болады екен ол шуба? Пусть 300 жираф соя ма? Дұрыс. Бәлкім 500 жираф соя ма? Болды. Давай жеңгешкеңе әперші. Болды, әперемін. Не ғой, бірдеңе айтсам бола ма? Менің бүгін туған күнім еді. Қой. Иә. Неғып айтпайсың, мә? Рахмет. Әйелім де туған күн, екеуміз бір күні туылған. Да ты чё, мә? Рахмет. Рахмет. Бейшара. Не ғой? Сен былай қыл. Рахмет сізге. Потом. Өмір бұндай ақша көрмеген ғой мен. Потом сен былай қылшы. Жолда гаи ұстаса тоқтамашы. Иә. Тоқтағаннан мынаны беріп кетші. Болды. Иә? Иә, иә, беремін. Сіз берді деп айтамын. Адал қызмет деші. Болды. Басқа жұмыс тапсырмаңыз. Бергеш. Басыңнан бір ұрайын. Ұра беріңіз. Бола бола береді сізге. Бергеш. Не ғой? Аға, мен кете берсем бола ма? Тапсырмаңызды орындап. Сен бич. Машинаны мойкаға берші. Болды. Мына мойка ма? Өмір бақи жуатын сияқтысың ғой. Сигарет, мигарет алшы. Болды, аламын. Кетші. Болды, болды, болды. Кетші. Болды, кет. Не ғой, қош болыңыз. Қош болыңыз деппін ғой. Сау болыңыз. Жақсы, аман болыңыз. Байи беріңіз. Басқа шофер табасыңдар ау. Не үшін, шеф? Қош бол деп айтты ғой мынау. Басқа шофер табыңдар. Басы. Басқа шофер табыңдар. Шеф, қызыңыз келе жатыр. Да ты чё? Доча! Доча! Пап, привет, қалайсың? Жан? Пап, короче, проблема болып тұр ғой бізде. Чё за проблема? Этот мен майбахым бар ғой. Соның алдыңғы фарым біреу істемей қалды ғой, прикинь. Да ты чё? Свалкаға таста. Пап, қуасың ба? Бір фарны бола свалкаға тастамайтын шығар. Қызым, ұят болады, дос бар, дұшпан бар, ертең пәленшенің қызы бір фары жоқ. Майбақпен жүріп десе күлмей ма? Мен не істеймін? Бірдеңе түсініп күліп жатсыңдар ма? Иә. Пап, жөндетіп аласың ба? Қызым, басқа машина алсай. Ну, қандай машина? Бугатти. Мен Бугатти не хочу, пап. Как? Қандай цветін қалайсың? Ну ладно, розовый цвет. Розовый болмайды. Жасыл наш, мұсылманский, жас. Есіктің цветімен бірдей болып қалады ғой, папа. Онда екеуін де алсай. Розовый и бесцветный үшеуін аш. Қуасың ба, пап? Бесцветный цветпен машинамен соғысып қалмайын ба, көрмей қалады. Жан, доча, обед іштің ба? Енді ше? Обед ішші. Обед ішші, жан, доча, асқазаның ауырып қалса мен ертең. Жан, единица салшы. Жан, подружкаларыңа қарызға ақша берші. Доча! А? Жан. Пап, давай, мен салонға кеттім. Доча! А? Давай, ладно. Кім? Шеф, біреу келіп тұр дейді. Кім? Білмедім. Кім? Кірсін дейді. Кірсін. Мен бүгін нені ұмыттым десем, бір нәрсені ұмытыппын ғой. Айтыңыз. Бүгін мен таңертең тұрып жаттығу жасайтын едім. Бегал. Дайынбыз. Давай, давай. Таңертең тұрып велосипед айдайтын едім да. Амал жоқ. Осы жерде айдай салам. Сүмелек! Сүмелек! Пошел вон! Кім кеп тұр? Отырыңыз. Ей! Неге менің халқым қуанбайды? Музыка дай, музыка! Музыка дай! Музыка дай! Музыка дай! Музыка дай! This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Ештеңе қызық емес маған. Қалай өмірді қызық қылуға болады? Камера айтшы. Қалай өмірді қызық қыламыз? Шеф, шеф, біреу келіп тұр дейді. Кім? Ешкім. Кірсін. Кірсін, кірсін. Кірсін. Кірсін деймін. Мына Маугли кім? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Ақшаға бір шомылыс, бейшара. Менің аты жөнім Мәжнүн. Иә? Менің аты жөнім Мәжнүн деймін. Мәжнүн? Иә. Ләйлі Мәжнүн деген сияқты Мәжнүн. Жүн десе, короче. Жоқ, Ләйлісін іздеген Мәжнүн деген бар ғой сол, Мәжнүн. А, май, Мәжнүн. Иә, иә. Менің атым негізі баяғыда олигарх болмай тұрған кезде менің шын атым Оңғар болған. И олигарх болдым, ангар болды ғой менің атым. Мен сізге келген себебімді айтайын. Мен енді толқып тұрмын, бірақ айтайын сонда да. Сіздің жалғыз қызыңыз бар емес пе? Мен сол сіздің жалғыз қызыңызды сүйем, жақсы көрем. Менің қызымды сүйеді. Ей, сорлы, жалаң аяқ, жалаң бұт. Жалаң аяқ демеңіз. Жалаң аяқ демеңіз. Нәскиім бар менің. Жалаң бұт демеңіз. Бар. Не бар? Бар ғой, бар, бар. Сенің состояниең қанша? Менің состоянием 70 килограмм бармын, бірде 66 бойым. Жоқ, мен саған жалпы қаржың қанша мен қызыма? Мәселе ақшада емес қой, мәселе махаббатта ғой. Мен сіздің қызыңызды жақсы көремін. Оксфордта, Англияда оқып жүрген кезде қызыңызға ғашық болдым. Сол қызыңыздың қолы мен жүрегін алуға, сұрауға сізден келіп тұрмын. Мен қызыңызға көмектестім, оқуына көмектестім, ақшалай, қаржылай көмектестім. Сен мен қызыма ақшалай көмектестің ба? Екеуміз бір-бірімізді сүйеміз. Мен олсыз өмір сүре алмаймын. Сондықтан мен ешкімге айтпай өзім келдім, өзім қызыңызды сұрайын деп. Да ты чё? Иә, иә. Сен менің сағатым қанша тұрады білесің ба? Иә, қанша тұрады? Әулетіңмен қосқанда тұра алмайсыңдар ғой сендер. Жарайды. Мен телефон. Мен енді сүйем, күйіп қалдым, сүйіп қалдым енді мен. Ей, это iPhone 13. Ойбай, әбекен. Менен де олигарх көкеміздің де бар. Мен енді осы бастаған кезде бұл кісі шуламашы, халыққа шуламашы. Да, әбеке. Мәжнүн? Мәжнүн деген кім? Жынды айтып жатсың. Мәжнүн деңіз, Мәжнүн деңіз. Әбеке, шатасып жатса деймін. Да, ол Мәжнүн деген бала менің қасымда. Телефонды бер. Ал. Мынауың Мауглиің жаман. Маугли демеңіз. Мауглидің қайнатасы болсаңыз жаман ба, ол жаман болады ғой кейін. Айтпаңыз өйтіп. Да? Ту, папа, айттым ғой сізге, маған звондамаңызшы дедім ғой, мен өзім шешем дедім ғой, папа. Иә, мен қазір өзім телефонмен звондайшы, мына ескі ма бірдеңе, иә. Нашар, связь нашар екен. Өзімдікімен звондаймын, қазір, мақұл, маңыз. Айфон 25. 25 жылдыққа папашканың сыйлығы маған. Именной. Да, папа. Айттым ғой, осы қызды алам. Алмасам өлем, папа. Өлгенің жақсы, өлгенің. Ну что, кедей болса қайтейік енді, бізден кедей екен, қайтеміз енді. Осы қызды алам, папа, алмасам болмайды, иә. Мен жақсы көремін. Болды, папа. Өлем десе, алмасам өлем. Сіз араласпаңыз, мен өзім шешем, өлем алмасам, иә. Болды. Жаным, алтыным, күйеу балам. Сен Әбекеңнің баласысың ба? Иә. Неғып басымды айтпайсың, жаным? Мен саған доллар шашып пантават, сендер евро шашасыңдар ғой, жаным. Мәселе махаббатта ғой. Алтындарым, бақытты болыңдар. Дай телефон. Доча, бүгін досрочно күйеуге тиюің керек сен. Әбекеңнің баласы айналып, Әбекең. Доча кеш, сен өлме, тез кешей. Жаным, сен Әбекең. Ей! Әбекең жалғыз баласың. Сен Маугли емес, сен бар ғой, Гераклсың ғой, жан. Доча, Құдай берді ғой бізге. Әбекеңнің баласы. Пап, мына Мауглиге мені қидыңыз ба? Маугли деме, Мауглидің келіншегі боласың әлі сен, Маугли деме. Қызым, тиесің осыған. Қызым, сен бұған тимейсің, ақшасына тиесің, доча. Да, ну, бізден бай ма не? Бізден бай болғанда Әбекең бар. Доча, былай қылайық. Бүгін свадьба. Болды. Ешқайсыңа пригласить бермейміз, досрочно свадьба жасаймыз. Свадьба бүгін дайындаңдар, дайындаңдар, дайындаңдар. Дастархан жасыңдар. Аруға давай дастархан жасыңдар. Аруға давай біз свадьба. Дай, дай, дай. Мен осы кезде бір Абайдың өлеңі еске түседі. Ей, мен жаңа айттым, адам бір боқ көтерген боқтың қабы дедім. Соның аяғын аяқтайын. Адам бір боқ көтерген боқтың қабы. Боқтан сасық боларсың, өлсең тағы. Менімен сен тең бе деп мақтанасың. Білімсіздік белгісі. Ол баяғы дейді. Ақша не қыламыз? Кім айтты? Әбекең айтты ма осыны? Абай атамыз айтты. Абай атам ады. Мен Әбекең айтты ма дейсің ғой. Доча! Ақша да емес, дүние де емес. Ей, доча, не айттың? Бұған мен тигім келіп тұр ғой. Сен тимесе шешеңді беріп жіберемін. Доча! Әулетімізде тиеміз ғой. Әбекең бала. Ей, Әбекең бала. Ей, пайғамбар күйеу баласы сыйлаған. Көтеріп апарыңдар. Көтеріп апарыңдар күйеу. Күйеу, ей, жаным. 25-ін маған бере сал. Осындай да шықты, ә? Доча! Тиесің, доча! Күшті болады. Келген жылдар қосылған екі жастан, бақытының байлығын.